әлемде 1 миллиард 100 миллион адам кедейлікте өмір сүрет, олардың дені балалар сонымен қоса кедей адамдардың шамамен жартысы тұрақсыздық орнаған не қарулы қақтығыстар жүріп жатқан елдерде тұрады біріккен ұлттар ұйымы осындай деректерді келтіріп отыр мамандар жүз елдегі жағдайды саралаған олар сандар әлде қайда жоғары болуы мүмкін дейді өйткені атыс шабыс жүріп жатқан мемлекеттерде нақты статистиканы алу мүмкін емес зерттеу жүргізген кезде бала өлімі тамақтану деңгейі мектепке баратын оқушы саны су мен электр энергиясының қолжетімділігі секілді он негізгі көрсеткіш есепке алынған біріккен ұлттар ұйымының өкілдері әсіресе ауғанстандағы ахуалға алаңдайды мұнда 8 жыл ішінде тікелейлер саны шамамен 5,5 миллион адамға көбейген. Сөйтіп 35 миллион қалыптың үштен ексі кедейдің кебін кеуге бәжбір.